парақта жимайлап жазған шумақта салқын самалды кеш қуақ маздап жанып жырақ бұр сағаттар апталар жылдар минуттар жылылық пен екеумізге Бара-бара бауыр болып, туыс болып кетерміз екеуміз Ал әзірге сезім жайлы талай-талай қыз кешерміз Жаңа-жаңа армандар мен белестерден өтерміз жетерміз Жалғыз емес біз өткені бұл өмірде екеуміз Ойбай. Ай. Жап жақын жер деп едіңіз. Немене бүкіл ауылды аралатып алып келдіңіз ба? Алыс қой. Ауылдың керемет жерлерін көрсін деп әдейі ауылды айналдырып алып келдің ғой. Керемет деген жерлеріңіз. Затыңды алып берсеңізші. Ішіне сынатын заттар бар. Сіздің затыңыз. Менің затым, сіздің затыңыз. Сізді қалай алып келген болсам, затыңызды да солай түсіремін. Не, ақша берем бе? Жоқ, ақша сұрап тұрған жоқ. Онда не қып тұрсыз? Аралар бар. Аралардан қорғайым сізді. Өлтіріп қоймаңыз жатыр. Енді, рахмет айтпайсыз. Рахмет. Қандай көлікпен келетімізді ескертпес па, Браус? Ей, қандай көлікпен келетіміз маңызды емес екенде ойлаппын. Сізге ұнамады ма? Сізге маңызды емес шығар, маған маңызды еді. Затыңыз. Өзі сондай. Бара берсеші. Сау болыңыз емес пе? Сау болыңыз. Сау
Ой, Гүлмира? А, сен мұнда не жүрсің? Басқа үй табылмаған сияқты ғой, а? Ал мен іздегенде жоқпын. Әкім мырзаның бір сөзін екі еткім келмеді. Оның үстіне ауылдағы ең әдемі үй осы әкім мырзаның қызының үй екен. А, сен өзің не істеп жүрсің мұнда? Мен де осында тұрам. А, солай ма? Ал сен айтқан, осы үйдің е... Алмагүл ханым? Иә. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Түрлетіңіз? Иә. А, сіз кім? Аяна. Иә, қателеспесем. Иә, Аяның дәл өзі. Әкем сіз туралы айтып еді. Мен сізбен бірге тұратыныма өте қуаныштымын. Ой, рахмет. Әкеңіз мен туралы айтты дейсіз ба? Иә. Жақсы сөздер айтты деп ойлаймын. Иә, иә, әрине. Сіз мына бөлмеге барып жайғаса беріңіз. Гүлмира осы үйге де ауылға да тез үйреніп кетті. Сіз де тез бауыр басып кетесіз деп ойлаймын. Қандай керемет жансыз. Гүлмира, сен айтқан анау мінезі нашар, ұрысқақ деген үй иесі осы кісі ма? Жоға, жолдан қатты шаршаған сияқтысың ғой, иә? Жүр мына бөлме сенікі. Кіріп жайғасып демал. Жоқ, мен қатты шаршап қалыпсың ғой сен. Ұрысқақ? Мінезі нашар? Жоқ, сенің дұрыс түсінген жоқсың оны. Мен негізі екеуміздің тыныштығымызды ойлап айтқам ғой. Білмейсің қандай адам екен. А, бәсе, артық ештеңе демеген сияқты. Жарай, жаман ойлап қалма. Ой, мен... Жұлдыз, мұғалімдер чатына бүгін ауданнан авторинген келеді. Дайын болсын деп жазсаш. Қандай чатқа? Мұғалімдер чатына. Бізде онда чат жоқ. Бізде тек мұғалімдер мен балалар деген ғана бір чат бар. Неге? Кімнің ақылды басына ондай ой келді? Менің басыма келді. Бір жаңалық болса, балалар мен мұғалімдер бәрі бірге естісін деген оймен бір чатқан ашсадым. Оның әрқайсысына мен бөлек-бөлек жазып отыратын уақыт жоқ менде. Былай істеңіз. Балалар мен бөлек, балаларсыз бөлек, ата-аналар мен мұғалімдерге бөлек, колледж директорымен бөлек, мектеп директорымен бөлек чаттар ұйымдастырыңыз. Екі директор және хатшы деген чат керек емес пе? Ол да керек болады. Сәлеметсіз бе, Данияр Дәуренұлы? Сәлеметсіз бе, Жұлдыз? Сәлеметсіз бе, Гүлмира Ернарқызы? Сәлеметсіз бе. Мектеп директоры өзінде ме? Әлі келген жоқ. А, жақсы. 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 Осы мәселені қолға алыңыз, ешкім қалып қоймасын. Түсінікті ма? Иә, әрине. Менің басқа істейтін тірлігім жоқ қой. Чат дейді ғой. Ку-ку! Үйде кім бар? Ку-ку! Ух! Ой! Сәлеміз ба? Сәлеміз ба? Ой! Сіз не жүрсіз? Мен ба? Иә. Сіз осында тұрасыз ба? Иә, мен осында тұрам. Сіз не, біреуді іздеп кеттіңіз ба?
Мен? Е? Аяна, Аяна ханым осында ма? Аяна, я осында. Сіз соған келдіңіз ба? А, жоқ, жоқ, жоқ. Сізге келдім. Е, сізге келдім. Маған? Е. Не мәселемен келдіңіз? А? Не мәселе? Не мәселе? А, не мәселе болғанда, сабақтарыңыз туралы айтуға келдім. Қандай сабақ? Кәдімгі күнделікті сабақтарыңыз туралы, сабақ жоспары, сабақ кестесі дегендей. Соны міндетті түрде үйге келіп айту керек деді? А, енді осы маңнан өтіп бара жатып, кіріп айта салайын деген ғой. А, иә. Білімше, сіз ауылдың ана шетінде тұрасыз. Иә. Колледж ауылдың мына шетінде. Иә. Тура осы жерде не істеп жүр екен деп ойлаймын да сізді. Иә, жақсы, онда мен кеттім. Ай, тоқтаңыз. Сабақ кестесі. Қандай сабақ? Енді сіз жаңа маған сабақ кестесін айтуға келген жоқсыз ба? А, иә, сабақ, сабақтарыңыз алда өте көп, соған дайын жүріңіз. Жақсы, сау болыңыз. Жақсы. Адам. Сабаққа жиналдың ба? Е. Сіз мұнда не істеп жүрсіз? Сенімен сөйлесейін деп келіп едім. Тыңдап тұрмын. Әсем қалаға кетіп қалды. Менің оған ешқандай қасым жоқ шығар, ә? Жоқ, балам. Ол алаяқ болып шықты. Біздің үйді сатып, ақшасын алып, қашып кетпекші болды. Дер кезінде алдын алып барлығын алаяқтың жолын кестік. Өкінішті, нені істейміз? Сен үйге қайт, балам. О баста дұрыс жасамаған екен. Сенімен ақылдаспай, қателесіппін. Жоқ, әке, мен үйге қайтуымды айтамын ғой. Ал әсем ше, заң алдында жауап бермеймін бе? Қойш. Керегі жоқ. Өзімен кетсін. Оған басымды қатырып не қылам. Сіз өз. Қызықсыз бар ғой. Бүгін бізді алдаса, ертең тағы да біреуді алдайды. Не қыласын оны? Ең бастысы бас аман болсын. Өзіне жақсы болса, солай жасай берсін. Күндердің бір күнінде әйтеуір ұсталар. Мен түсінбеймін. Оған не үшін жаныңыз ашиды? Жарайды, қойыңызшы. Мен асығыспын, кетуім керек. Ауын бұңыз. Келді. Көрдім. Осы жолы тағы не былықтырар екен, көрейік. Қош, сен келмей жатып, аттандамай. Ә.
Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Екі ақ адам ба? Жоқ әрине. Білдей бір мектеппен колледжде екі ақ адам жұмыс істеушіме. Дәрігер ағай, биыл сізге жұмыс көп. Біз көбейіп жатырмыз. Иә. Саламатсыз. Сәлеметсіз. Осындай айнаға түскеннен жек көретін жоқ бар қойшы. Ал қайта күшті емес пе? Дем ал, дем алма деп. Жоқ енді, іштей қорықпағанымен бар ғой. Осы сенің өкпең таңғы шықтай тап таза деп өзім сендіргім келеді. Бірақ қорқынышым жеңе алмаймын. Ой, Алмагүл, баяғы әдетіңді әлі қоймағансың ба? Қой алмай жүрмін соны. Мен бар ғой айнаға түсетін бір ұйықтамаймын. Ұйықтасам түсіме ақ халаттылар қоршап алып. Сенің өкпеңде қап-қара дақ бар деп айтады. Алмагүл, егер қорқып жатсаң, онда екеуміз керек. Қой беріңіз. Шыдайым, Алмагүл. Шыдау керексің. Қорқам бұрын. Мен бар қой қазір ше. Ішке кірем да. Мен қазір кірем де бар қой. Сүрткіш таламдана құрылғын тап таза сүрдік. Соның таза екені көзім жеткізбей жүр. Түспен көресіздер бар қой. Брат ала, еденді жуып шығасыз ба? Сол күлкілі ма Гүлмира? Не қой, қойыңыздыршы, негізі медициналық құралдың лас болу мүмкін емес. Неге мүмкін емес? Бәрі мүмкін. Жоқ, не болу мүмкін? Ол жерге сізден бұрын дәрігер кіріп, әлгі не деп айтушы еді? Залалсыздандырып. Иә, залалсыздандырып шықты. Ал оған дейін балалар кірсе ше? Балалар кіріп, құрылғының бетіне сурет салып тастаса не істейсіз? Енді бір білмеймін ғой енді. Содан кейін сіздің өкпеңізге бар ғой, дақ шығады. Сөйтеді де ауру боласыз. Керек па сол сізге? Не болып отыр, не қиналыс? Қазір айнаға түсеміз. Кімнің кімге өкпесі қара қазанда екенін айтамыз дейді. Менің өкпем киттікіндей үлкен айнадай тап таза. Енді өзің ойлашы, дұрыс тамақтанамын. Таң азамен тұрып жүгіремін. Ауылдың таза ауасы, шылым шекпеймін. Менің өкпемді мына айнадан өткізбей қойса да болады. А негізі өткізбей қойға болады ма? Әрине болады. Жоқ, болмайды. Қалай болмайды? Бәрін сөздер түгел. Сіз де Данияр Дәуренұлы. Жеміз. Жолдастар, қазір ішке шақырам. Мен шақырған кезде бір-бірлеп кіре беріңіздер, жақсы ма? Бүгін үш ауылға баруым керек, уақыт жоқ, тез өтіңіздер. Әкем түкті түсінбен, оныңы дұрыс болмады. Білмейм. Жоқ, алаяқты ұстап тұрып жібере салу сыбайласқа жатпай ма? Мүмкін. Бәрі реттелмейінше үйге қайтпаймын. Сонда ғана әкем түсінетін шығар. Солай шығар, иә. Айдана, сіз әдістеп келе жатсың ба? Нені? Не айтсам да білмеймін, солай шығар, мүмкін деп. Мен шынымды айтып келе жатырмын ғой. Оның үстінде сен қазір ашулысың, қуаныш. Ашу үстінде шешім қабылдауға болмайды. Қойшы, сенімен сөйлесіп келе жатқан мен де ақымақ. Осындай да кісі болып қаласыңдар ғой. Қуаныш! Демал. Демалма. Демал. Демал. Демалма. Демал. Демал. Рахмет. Сыртта тағы адам бар ма? Бір ғана адам бар. Әлгі мақтаншақ па? Дәл өзі. Ең мықтысы, ең ақылдысы сауы. Бұл сіз шыққаннан кейін ішке кіре берсін. Рахмет. О, барындас, тоқтаңыз. Қайда асықтыңыз? Кешіріңіздер, жігіт. Асығамын деп жүріп жол тәртібін бұзып алдым ба? Неге мен тоқтаттыңыз? Сіз менің жүрегімнің қағысын бұздыңыз, ханым. Сол үшін де өмір бақи тұтқындаласыз. Айнаға түстің бе?
Я не болды? Жоқ, жай. Жай, жалпы сен өзің не істеп жүрсің? Сабағың бар ма еді? Сабақ бар. Бірақ терезеден сені көрдім де, сабақты ұмыттым. Енді мектептен басқа кездесетін жер қалған жоқ, сәтті пайдаланып қалайын деп. Бағана үйге келдің ғой. Иә, сені іздеп барғам. Жатақхананың басқа тұрғындарымен сөйлесіп қайттым. Ренжімеш. Бәрі сол колледж үшін ғой, шыдауға тұра келеді. Сен ше, бозбалалар клубын әлі тарқатпадың ба? Жоқ, өкініш бар. Екеуміз үйленсек те бірге тұра алмайтын сияқтымыз. Айтпақшы, мен үйге дайындалуға бар жұрт келем, сен мені жолдан бөгедің. Енді 10 минутқа кешігіп баратын болдық. А, болды. Енді ұстамаймын, жолыңыз болсын. Жан, бүгін екеуміз ерасайыпты атанамыз. Дайынсың ба? Әрине дайын. Ал сен әлі дайын емессің, бар жүгір. Сағат 3-те келіп алып кетемін. Жақсы. Болды, енді. Ұят қой. Аяна. Қаныш, не болды таң атпай? Ақырын келіп отырсың болмай ма? Сосын басқа да орындар толып тұр ғой. Мәссаған, мына не болған? Мынау қай Қаныш? Мен сізді танымадым. Мен білетін Қаныш, мен пісірген тамақ жеп алып, Дархан, сен менің бауырымсың. Мен сенен басқа ешкім жоқ. Қасымда сен болсаң болды дейтін еді. Сен қайда алдап жүрсің? Дархан, қойшы. Онсыз да мазан болып тұрған жоқ. Әкең ба? Уайымдама, жүкең тоздырып қайтасың. Үлкендер түсіну өте қиын. Өздеріне бір қиындық тауып алады да, соны шеше алмай ары бері ойланып жүреді. Негізі барлығы керісінше болу керек. Олар бізді емес, біз оларда сұрау керекпіз. Сала, мен үйленем деген кезде, үйленбейсің, тыныш отыр деп айту керекпіз. Но сенің әкеңнің басындағы қиындық сен қасында болмағаннан пайда болып отыр. Дұрыс емес пе? Қойшы болды. Ашу дұшпан ақыл дос. Ақылыңа ақыл қос дейді. Қалай? Ашу дұшпан дейді. Дұшпан болып, ашумен дұшпан болма. Ақыл дос. Ақыл дос. Ақыл мен досым бар ақыл дейді. Иә. Yeah. Гүлмира ханым, кіруге болады ма? Иә, yeah, болады. Міне, зерттеу қорытындысы дайын. Бәрі жақсы ма? Иә, бәрі жақсы. Мұғалімдерге өзіңіз таратып бересіз. Жақсы. Шынымен де 100% бәрі жақсы, иә? Енді 100% болғанда 99.9% жақсы. Данияр Дәуренұлының қорытындысы жоқ қой. А, ол менде? А, бере салыңыз. Бірақ өзіне беруім керек. Неге? Бұл сондай дәрігерлік құпия. Бірдеңе болып қалды ма ол кісіге? Жоқ, енді өзімен бірінші сөйлесіп алуым керек. Жоқ, егер қауіпті бір нәрсе болатын болса, мен колледж директор ретінде білуім керек қой. Мен бірінші өзіне берейінші, иә, сосын біліп аласыз ғой. Жарайды. Түсінікті. Жақсы жаңалықтар күтеміз сізден. Иә, міндетті түрде. Сау болыңыз. Сау болыңыз.
Еме апай шаршатып жіберді. Айдана. Не? Реншіп қалдың ба? Не үшін? Таңертең дөрек сөйлегенім үшін. Дөрек сөйлегенін мойындайсың ба? Кешір. Саған ренжіген жараспайды екен. Енді олай істемеші өтініш. Жарайды, сен де ренжіме. Жарайды. Кешке үйге қайтатын шығар. Дұрыс, әйтпесе тағы да ренжейм. Негізі, қуаныш пен сөйлескен дұрыс болды. Қойшы, дұрыс болды ма? Да. Ешқайсымыздың батылымызды жетпей жүрген қасына жақындауға. Дұрыс сөйлесе алдың ба? Бетімен лағып кеткен жоқ ма? Жоқ. Турасын айтты ғой. Ойланып қалды. Ойланғаннан не пайда? Е, олай дейсің? Менің ойымша қуаныш әкесіне барып татуласпайтын сияқты. Жоқ, керісінше ол бүгін әкесімен татуласып үйіне оралады. Ой, сен қуаныштың мінезін білмейді екенсің ғой. Екеуі жараса де? Кімдер? Жазерке мен Дарханды айтам. Жазерке мен Дархан? Жоқ, ешқашан. Неге? Қызғанып тұрсың ба? Кімді? Енді Дархан демеші шығар? Жоқ, Жазерке мен біз жайған доспыз. А, солай ма? Онда мен естігенім өтірік болып шықты ма сонда? Үм? Маңыз емес болды. Басы сол өткен жағдай. Бұрай екеу шынымен жараспайды. Айне тағы да өзің бастап тұрсың. Жоқ, шынымен... Қызғанбайым деп едің ғой? Қызғанып тұрған жоқпын. Жазерке Дарханға қарамайды. Сосын Дарханды аяп тұрмын мен. Аида! Аида, тоқта! Жоқ, мен түсінбедім. Бұл жерде дәрігерсіз ба, мен ба? Сыңызшы. Не сұмдық бұл? Жоқ, әрине мен түсінем, мен профессормын, бірақ мынандай, мынандай суреттерді мен мүлдем түсінбейді екен. Маған дұрыстап түсіндіріп беріңіз. Данияр мырза, мәселе мына да айттым ғой, жаңа өкпеңіз таза емес болды. Қалай таза емес? Менің өкпем тап таза. Олай болуы мүмкін емес. Енді мына суреттер солай айтып тұр ғой, маған не дейсің? Мен не істей аламын? Жоқ, тұра тұрыңызшы енді. Сіз маған ренжімеңіз, бірақ бар ғой, мен темекі тартпаймын. Таңертеңмен тұрып жүгіремін. Таңертең тұрып жүгіретін, таза ауа жұтатын, темекі тартпайтын адамның өкпесіне де осындай аурудың белгілерін табуға болады, ал не? Туберкулез ба? Құсамайды оған. Енді не болса онда енді мен? Мына түсіндіріп беріңізші маған, өкпем тесіліп қалған ба? Әлде жаман ауру ма? Соған ұқсайды. Дәрігер мырза, құжаттарыңыз дайын, қол қойып қойдым. Тамаша. Мына кісі жолымнан бөгеп тұрып басқа ауылға кетуім керек еді. Қайдағы құжаттар? Ой, хатшыма тастап кеткем. Бар бала саласы ба? Алып шыға салуға болмайтын деді. Бәрі дұрыс па? Қойыңызшы. Тұра тұрыңызшы. Тұра тұрыңызшы, маған дұрыстап түсіндіріп беріңіз дейді. Бұл сізге ойыншық па не? Алмагүл, не жылап тұрсың? Менің өкпенім таза. Сол үшін жылап тұрсың ба? Сен мен түсінбейсің, Гүлмира бар ғой. Әй, мен осы сурет шыққанша өліп кете жаздаған жоқпын мына жерде. Жарты сағат күттік қой. Сендер үшін жарты сағат шығар. Мен ғасыр күткендей болдым. Онсыз да сендердің колледждеріңе келіп әбден қиындыққа тап болдым. Бибай, не істеп қиналып жүрсің? Қалай не істеп? Қалай? Ана қайраттарыңа нау соңымнан қалмайды. Данияр болса үйге келіп алып маза бермейді. Мынау, мынау. Қош, саған демалу керек. Үйге барып, одан да демал. Е, сосын сөйлесеміз. Ай, иә. Сөйтейінші дейді сөйлесеміз. Тапты сұрым енді. Е. Гүлмере Ерлан қызы, не қылдыңыз? Тағы да тексерілейін дедіңіз бен? Жоқ, сіз іздеп келгем ғой, таптыңыз ба құжаттарыңызды? Міне құжаттар, сіздей жанды қайта-қайта тексеруге бармыз ғой. Әттең уақытым жоқ, әлде... Жақсы сау болыңыз.
Данияр Дәуренұлы. Данияр Дәуренұлы. Ой, Данияр Дәуренұлы, тоқтаңызшы. Ой, сізге жетем дегенше. Өкпем өшіп кетті ақырсын. Өкпем өшіп кетті ғой сізге жетем деп. Тексерістің нәтижесін көрдіңіз ба? Қарасамыз. Менде таза. Ой, осы жарты сағат бар ғой. Жарты ғасыр өткендей болды. Уайымдадым. Ауру сіздесе не істеймін деп ойладым. Сізге емделу керек. Әйтпесе өлесіз десе, мен не істеймін? Өзіңіз ойлаңызшы, өкпеңізде дақ бар десе. Құдай күнімді біреуге қаратпасын дедім. Сөйттім де. Егер сізге емделу керек, аурусыз десе, мен бірден өлем деп шештім. Сөйттім де. Ой, кешіріңізші. Мен өзімді айта беріп, сіз сондай маған уайымдап қарап тұрсыз ба? Көзіңізде мұң бар ғой. Сіз уайымдамаңызшы. Сіз мен уайымдамаңыз. Менде бәрі жақсы. Міне, қарсаңызшы, тап-таза. Білем, сіз менімен сөйлескіңіз келіп тұр. Менімен әңгіме айтқыңыз келеді бұлай. Бөлісетін әңгімеңіз көп қой. Бірақ мен шаршап тұрмын. Мен дәл қазір ешкімді көргім келіп тұрған жоқ. Маған үйге бару керек. Жату керек. Шай ішіп, көрпені жамылып, демалу керек. Бүгінгі күн мен үшін қатты ауыр болды. Сондықтан да кешіріңізші. Сосын осы бір сәтті пайдаланып сізге айта салайын. Мен сізді жалпы құрметтеймін. Сыйлаймын. Бірақ сіз дәмеленбеңіз, ия? Дәмеленбеңіз. Өй, балым. Әке, қалайсыз? Қалың қалай? Жақсы. Не істеп жүрсіз? Ештеңе. Өзің не істеп жүрсің? Әке, мен сізден алдында дөрегі сөйлеген үшін кешірім сұрайын деп едім. Балам, мен саған ренжімеймін ғой. Соны айтуға бола келдің бе? Ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалам. Қалай? Қалың жақсы ма? Аллаға шүкір. Қалай? Амалшылық. Қал жақсы ма? Не болды? Не болғанда өткенде жеңгемен келісіп кеткен? Не жайында? Үй жайлы. Сізге сатамыз. Кепіл ақша берсеңіз болды деген. Біл, қалған ақшаны алып келдім. Бұна қол қат. Енді кездетіп бар ғой. Ана келісіп шақты отырып алсақ жақсы болар еді. Әке, мына кісі не деп тұр? Балам, тоқтай тұр. Ешқанда келісім шарт болмайды. Біз үйді сатпаймыз. Қалай? Айырың менен ақша алды ғой. Ақшаңды қайтар. Енді не істейсіз? Басымды айттым сізге. Балам. Қайтар ақшамды. Айырың менен ақша алды. Кепілдікке ақша алды. Қоя тұрш. Қайтар деймін. Болмайды ғой бұл. Міне, ақшаң қолқатта келді. Бұларым болмайды ғой. Болмайды, келісіп қой енді. Ешқандай. Келісіп кенуге неге бүйтесіңдер? Болды, үйді сатпайды. Бара ғой. Бұларым болмайды. Бұларым бар ғой. Бұларым болмайды сендердің.
Не істеу керек? Түзетпеші шашымды. Жаздырге? Шашымды қысқартқанына бір аптада болған жоқ қой? Қай жерін түзетем? Дархан, дұрыстап қарасаңшы, түзететін жері көп. Қайсы? Мысалы, мына ұшын бай сәл қиып берсем, мен осылай бұйралатып алдыма түсіріп жүрер едім. Ой, оны қимай бұйралата берсеңші? Әлде кекіл қисам ба екен, ә? Жараса ма? Ой, ол кекілді күнде күту керек, оны жұмысы көп, тарау керек, жуып тұру керек. Оны сен бәрі бір істемейсің ғой? Ту, енді не өзгертсем екен, а? Не болған саған, Дархан? Қане, қай жерін өзгерту керек? Не? Шығыс қарту керек шығар. Иә, қысқартайық. Тыңдашы мен айтайын, ғашықпын мен саған. Әрен құтылдым ғой. Ой, не болды? Кімнен әрен құтылдыңыз? Данияр Дәуренұлына шығарып салам деп қоймайды. Данияр сізді шығарып салды ма? Иә, шығарып салды. Жол бойы көзіме қарап әңгіме айтып келді ғой. Негізі жалпы жақсы жігіт, а? Мен олар түсінем, ол жақсы жігіт. Жүзі жылы сондай бір тамаша жігіт қой. Бірақ жүрекке әмір жүрмейді. Менің жүрегім жалғыз. Оны қайсы біріне бөліп бірім, а? Жүрегім жалғыз. Бөліп біріміз бөлмейм ба? Мен бөлмейм деп олам. Онлайн жиналысым бар. Мен де қатысам жиналысқа. Мектепке түк қатысы жоқ аяғына ренжімеш. Не деген қатты кетсім? Аяна. Ана, бұлай қарағанда бар ғой. Көзі ше. Маған мен қарап, төгіліп тұр ғой. Ойбай, жүрек көрініп тұр ғой көзінің жүрегі. Сезіліп тұр ғой сыртқа шығып. Содан маған айтады. Шаршадым мен сенен, сен менен. Ең соқыр екеуміз, ең керең. Жазғырдым мен сені, сен мені. Кінәміз көп беді, әлде тең беді. Өзімді кейде... Данияр! Сәлеметсіздер ме? Менің есім Айсұлу. Мені мұнда әкімаға жіберді. Не үшін? Қалай не үшін? Мен колледжі жаңадан келген ұстазбын. Енді сіздермен бірге тұрам. Ей! Тоқта! Есіктен кіріп алып төрмені кетіп тұр ма? Аяна, ана мен бөлмені алып қойса не істеймін қазір? Сен, ұйықтай-ай, капроны кіркір болды алып ағызын кесе. Тоқта деймін ағызы! Негізі мен! Данияр, қайда жүр, а?
Бұл жерде дәрігерсіз ба, мен ба? Сұмшы. Не сұмдық бұл? Жоқ, әрине мен түсінем, мен профессормын, бірақ мынандай, мынандай суреттерді мен мүлдем түсінбейді екен. Маған дұрыстап түсіндіріп беріңіз. Данияр мырза, мәселе мына да, айттым ғой жаңа, өкпеңіз таза емес болды. Қалай таза емес, менің өкпем тап таза. Олай болуы мүмкін емес. Енді мына суреттер солай айтып тұр ғой, маған не дейсің, мен не істей аламын? Жоқ, тұра тұрыңызшы енді. Сіз маған ренжімеңіз, бірақ бар ғой, мен темек тартпаймын. Таңертеңмен тұрып жүгіремін. Таңертең тұрып жүгіретін, таза ауа жұтатын, темекі тартпайтын адамның өкпесінен де осындай аурудың белгілерін табуға болады, ал не? Туберкулез ба? Құсамайды оған. Данияр, сен не істеп отырсың? Мен сені күтіп отырмын ғой. Сен маған бағана не дедің? Іште келіп алып кетем дедің. Ал енді саат қанша болды? 4-тен 10 кетті. Енді? Не енді? Сенің есің дұрыс па? Кешіктік қой? Мейлі. Мен түсінбедім, сен айнып қалдың ба? Сен ше? Сен айнып қалған жоқсың ба? Әншейінде арамызда бірінші айнып қалатын сен едің ғой. Сенің есің дұрыс па, Данияр? Жоқ, менің есім дұрыс. Сенің есің ше? Мен сені айнып қалған шығар деп үйде күтіп отырмын. Данияр, мен түсінбедім. Маған түсіндіріп айтып берші бәрін. Ештеңе болған жоқ, бәрі тамаша керемет. Бірақ сіз, Аяна ханым, бір нәрсені ұмытып кеттіңіз. Я, нені екен? Біз ата-анамыздың ақ батасын алған жоқпыз. Қарғысқа ұшырауымыз мүмкін. Олай болмайды. Данияр Дәуренұлы, осының бәрін бастаған кезде ақ бата туралы неге ойламадың? Ойладым. Міне, дер кезінде тоқтадым. Ештеңе бүлдірген жоқпын. Өзің